Менің анам 1958 жылы Кербұлақ ауданы, осы Алматы облысы, Кербұлақ ауданы Шанханай ауылында дүниеге келген. Есімі енді фамилиясы қазір әкемнің фамилиясында ғой. Қазіретова Баян Жұмекеқызы. Менің анам әркімнің өзінің анасы, өз үшін бір өмірде енді пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи уассалам барлығымызға осы адамзатқа идеал болса, одан кейін аналарымыз ғой. Өйткені анамыздың ақ сүтінен біздер былайша айтқанда өмірге қадам басамыз. Бүкіл тәрбие мейірімнің барлығы сол анамыздың ақ сүтімен дариды. Сондықтан да ана деген мен үшін өте бір бағалы асыл жанның бірі. Мені енді көзімді ашқалы, мен үйдің кенжесімін, алдымда екі ағам бар. Былайша айтқанда, мені өте қатты мән беріп өсірді деп айта аламын. Өйткені мектепте де жүрсем де, ағаларымның алдында жүрсем де, маған шаң ұрытпайтын. Біреудің былайша айтқанда қатты сөйлегенін, болмаса ағаларымның бір андамда жұмсағанда жұмсатқызбай, шаң жұтпай өсіріп айтқанда. Бірақ әрбір ата-ана, балам сен бүйтесің, сен сүйтесің деген айтылған сөздер өзінің бойында болмаса, ол баланың қабылдауы қиын ғой негізінде. Өйткені ол сөздің қадірі болмайды. Өйткені ата-анаңның өзінде, ол ісінде болмаса, бала оны бәрібір істемейді. Бірақ менің әке-шешемнің алған тәрбием, былайша айтқанда ой мен түсіну арқылы да, енді ақылдарында айтқан кездер бар ғой ол міндетті түрде. Бірақ көбінесе өздерінің іс-әрекеттерінен, мысалы үйдегі, мысалы неше түрлі жағдайлар, мысалы қуанышты жағдайлар, болмаса бір жаңағы басқа сынақтар түсетін жағдайлар, сол кездердегі мысалы нәрселердің барлығын өзімнің ойыммен анализ жасай отыра тек қана жақсы жағын ғана үйрендім. Күнде таңертең мысалы мамама қоңырау шалуға тырысып тұрамын, ұмытып кетпеуге. Жаңағы қарбалас жұмыстар болып қойған жағдайда ғана сәл кешігіп қалмаса, мен үнемі қоңырау шалуды өзіме бір принцип қылып алдым да. Сондықтан да бір кездерде ұмытып кетіп, болмаса кеше звондағанымды қазір звондаған сияқты бір тығыз шаруалардың барысында бір сондай кездер болады, ұмытып кететін. Бір күн жіберіп алатын кезде ертесі күні звондап тұрады, болмаса сол күні кешке звондап, бүгін звондамай қалдың ғой. Сол сияқты сол кездер ғана бір көңіліме ой тудырады. Қоңырау шалмай қалғанымды, сәл көңіл бөлмей қалғанымды, мүмкін жаңағы ойын алып қалатын шығар деп. Бірақ арнайы бір көзінен бір қатты өкпелеткен кездерді көрген жоқпын. Ең бірінші арманым ол Меккеге апару ол кісілерді. Енді бір арманым еді, анам намаз оқыса екен деп армандап жүрдім. Бірақ енді біз қаладамыз, ол кісілер ауылда болғаннан кейін көп бара алмайсың, уақыт болған кезде ғана баруға тырысамыз. Сол кездерде менің енді арманым намаз оқыса екен деп ғой. Енді ата анамыз намаз оқыса, әйтеуір құдайдың бір парыз еткен бес парызын орындаса деген арман әрбір мұсылманның ойында бар деп ойлаймын. Сол арманыма жеттім. Ең бастысы телефон арқылы болса да мамама көп мысалдарды келтіріп, ана бала мынандай жасапты, ол исламда былай ғой, сол жасағаннан кейін мынандай бір жетістіктерге жетіпті деу арқылы өстіп жүріп, жаңағы анамыз намаз оқыды, құдайға шүкір. Өйткені ол кісінің әкесі де былайша айтқанда ауданның молдасы болған, өз уақытысында сондай бір тақуа кісілердің бірі болған. Ол кісінің де қанынан дарыған былайша айтқанда нағашы әулетім өте иманға жақын кісілер. Тек қана бұл қазақта иман қанымызда бар ғой негізінде, тек қана бізде ояту керек бұл. Тек қана ояту керек, тек қана не нәрсенің ақ мен қара екенін ажыратып беріп білім беру керек тек қана бұл. Бір ғалымдарымыз айтады ғой, құлшылық, Алла тағала құлшылыққа мұқтаж емес, біз керісінше құлшылыққа мұқтажбыз. Өйткені құлшылық рухани аурудың дауасы. Намазға келген адам міндетті түрде бұл өмірдің күйбелең жаңағы неше түрлі бір сынақтарына сабырсыздық танытпайды.
былайша айтқанда сабырлы болуға. Былайша айтқанда намаз деген шынайы ықыласпен оқылған намаз ол адамды. Құранда да аят бар ғой. Күдіксіз намаз арсыздықтың жамандықтан тиеді. Ол енді міндетті түрде намаздың былайша айтқанда адамды емдеуі, адамды тазартуы ол міндетті түрде көзге көрінеді. Бірақ енді намазға келгеннен кейін мысалы анамыз жаңағы неше түрлі бір проблемаларға, нелерге жаңағы сабыр сақтай алатын болды. Мысалы сабыр сақтағанда ол былай ғой деп түсініп қарайды да. Менің әкем Алматы облысы кезінде Андреев ауданы болған, қазір Алакөл ауданы Екпінді деген ауылда 1960 жылы дүниеге келген. 14-ші тамыз күні сол ауылдың мектебінде оқып өсті. Былайшықанда менің ата-әжелерім мал баққан кісілер. Менің бір әкемнен жұққан қасиетім. Құдайға шүкір, өзіме жауап нәрселерді мен міндетті түрде мысалы өзім атқаруға тұрсам. Мысалы менің мойнымдағы нәрселер бұл өмірдегі, оның барлығы мен өзім қалай да болсын ешкімге мұқтаждық жасамай, ешкімнің алдына бармай өзім атқаруға тырысатын, осы бұл әкемнен шыққан бір қасиет. Өйткені менің әкем өзінің отбасын байшықында бір адамды баға алатын, қарай алатын, өзі отбасына жауап бере алатын азаматтың бір болғаннан кейін осы қасиет менің де бойымда бар екен. Оны өзім былай сезіп білемін. Енді бала кезде үйреткен нәрселері арнайы мысалы мынаны істе, мынаны былай істеу керек деп ақылын ғана айтып былай көрсеткен емес, мынаны былай жаса деп. Енді мүмкін қолдары тимеген болар, көп жұмыс барысында жүрді. Біз мысалы балабақшада, одан кейін жаңағы мектеп қабырғасында жүрдік, одан мектептен кейін ойнап кетесің балалармен. Тек қана үгіттейтін насихаттары ол байшықында беделді белді азамат болуға мені үгіттеп отырды. Байшықында бала кезден баланың миына құя беру керек қой мысалы. Өйткені ол бала кездегі айтылған өсиеттер олар байшықында тасқа таңба басқандай болады ғой. Ол ешқашан ойдан да кетпейді ол нәрсе. Ол үнемі ойда тұрғаннан кейін ми соған қарай өзі жұмыс жасайды. Ми өзі соған қарай адам талпындырады, соған жетуге лашқанда жол көрсетеді. Жетістіктерге жетіп жатқанымды, мысалы қуанып атқан, мен әкемнің қуанып атқан мамам арқылы білемін. Одан кейін сезім арқылы оның қабағы, жаңағы лашқанда риза болып атқанын мысалы байқаймын да, бірақ өзі бетім айтпайды, бала десе балам, бүйттің сен сүйттің, енді былай істе. Қуаныштымыз деген ондай бір нәрселерді көбінесе әкем сезіммен жеткізеді негізінде. Сырттай оқып жүрдім да, одан кейін бірақ жүрегім өнерге тартты да, былайша айтқанда өнерден басқа ештеңке көре алмай қалдым. Арманның барлығы үлкен сахнаға шығу, әнші болу болды. Кейін ауылға барып айттым әкешіме, оқудан шығайын деп отырмын. Өйткені оқығым келмейді. Қағаз жүзіндегі атқаратын істерге мүлдем басқанда тәбетім жоқ. Ешқалай ондай жұмысты атқарамайды екен. Өнерге кетемін дедім. Сол кезде әкемнің кішкене ренжігені бар. Сені бір үлкен қызметкер болады, үлкен бір бетікұстар азамат болады деп жүрсек, қандай өнер сені айтып тұр ғой деп сәл өкпелегені бар негізінде. Үлкен қаламатты енді. Өйткені өздері де өнердің дәмін татқан адамдар болғаннан кейін өнердің қаншалықты қиын екенін де біледі. Бірақ оқуымды тастап осы жаққа келіп Жүсіпбек Елебеков атындағы республикалық эстрада цирк колледжіне түсіп, былай шыққанда енді оқуды тастап кеткеннен кейін соңында результат көрсету керек қой адам деген. Менің мойнымдағы бір жүк болды. Өйткені мен оны дәлелдеуім керек болды ата-анамның алдында.
Өйткені менің істеп атқан ісім маған бір берекесін беретін, бір қайырлы іс болып тұрған мен көрсетуге барынша ниеттендім, барынша ұмтылғаннан кейін былай шыққанда үлкен сахнаға шыға бастаған кезде кішкене өкіне бастадым. Әкешем басқаша қарап, расымен де дұрыс болған екен деген сияқты ой танытты. Енді атам қазақ, армисақтан бері мұсылманбыз деп қазақ халқы мақтана айтылады. Сондықтан да ата-ана тәрбиесіне біз өте қатты көңіл бөлгенбіз. Өйткені дініміздің өзінде пайғамбарымыз алсаламның хадисінде де жәннаттың кілті ананың табанының астында деп бұл сөзді әрбір қазақтың баласы біледі деп ойлаймыз. Бұл хадисті бірінші құрмет анаңа, екінші құрмет анаңа, үшінші құрмет анаңа, одан кейін барып әкеңе дейді. Ислам діні жалпы келгелі ананың қадірін, әйел затының қадірін, ашқанда абыройын көтеру үшін келген дін. Ислам діні бізге аналардың қаншалықты шоқтығы биік, асыл жан екенін бізге ислам діні көрсетті. Құдайға шүкір, мұсылман болғанымызға қуанамыз. Сондықтан да бұл ислам дінін біздің ата-бабамыз, байшықында ислам діні біздің қанымызда бар. Біз ислам дінінен сусындап өскен қазақтың ұрпағы болғаннан кейін ата-ана қадірі бізде өте қатты бағаланады, өте қатты үлкен бір байшықында осы өмірдегі үлкен бір істердің бірі ата-ананы құрметтеу. Сондықтан да қазіргі өзіміздің қатарластарымызға, достарымызға, барлық замандастарымызға айтарымыз, қолдарыңыз тимей жатса да, күніне бір қоңырау шалып, халін біліп тұрғанның өзі, бір жылы ата-анаға деген сөзде айтып тұруын, одан кейін өзіңнің бір бүгіндікке болсын кішкентай жеткен жетістігіңді әкешің айтып, сонымен қуанғанның өзіне ата-ана бір жасарып қуанып болады. Осы нәрсені айтқым келеді. Одан кейін Құранда да мысалы ата-анаңа уф демеңдер. Бетіне шығып сөйлеу былай тұрсын, әшейін жақтырмағаныңды да білдіруге болады. Өйткені біз қанша жерден тақуа болсақ та, қанша жерден жаңағы исламды мықты ұстансақ та, біз ата-анамызды риза қылмасақ, байшықында біздің бүкіл амалымыз зая деп айтуға болады. Енді бізде өнерде жүргеннен кейін мысалы репертуарымыз әке жайлы, ана жайлы әндер бар. Осыларды айтқан кезде, осылардың тарихын айтқан кезде көп жылап қалатын кісілер болып, өзінің әкесі өмірден өтіп кеткен, әкем өмірден өтіп кеткеніне қатты өкінем, анамның өмірден өтіп кеткеніне өкінем, өйткені мен оларға қызмет істей алмадым, оларды бір қуандыра алмадым, ренжітіп алдым дегенде мысалы кісілерді көрген кезде көзіңе еріксіз жас келеді. Сондықтан да ата-ананың батасынсыз, ата-ананың батасынсыз басқанда ешқандай ұрпақ өнбейді. Оның ешқандай жетістікке ол жетпейді ешқашанда. Бұл өмірде де, ана өмірде де оңбайды. Сіздердің алдыларыңызда осылай бүкіл қазақ елінің алдында сұхбат беріп отырумның өзі әуелі Алла, одан кейін ата-анамның батасы мен тәрбиесінің арқасында, анамның ақ сүтімен дарыған тәрбиесінің арқасында деп білемін. Осы бүкіл елдің алдында әкешімді жақсы көретінімді, әкешім былай шыққанда бұл өмірдегі менің ең асыл адамдарымның бірі екеніне мен осыны айтқым келеді. Әкешімді қатты жақсы көретінімді, аман болсам, тірі болсам әкешімді барламды аянбай қызмет етуімді уәде бергім келеді. Алла тағала соны нәсіп етсінші дегім келеді. Ата-анамның бұл өмірден ризашылығын алып өтсем деген, ең өмірдің мәні де сол.